Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі телекөрермен, Қостанай арнасы, Талантайм бағдарламасы тікелей желі аясында өз жұмысын бастайды. Сағат тілі 12:00-ді көрсетуде. Демек, алдағы бір сағат көлемінде біз сіздермен біргеміз. Міндетті түрде арнамызға қоңырау шалып, Талантайм бағдарламасына қатысуға мүмкіндіктеріңіз бар. Әдеттегідей 15 ұяшықты әзірлеп қойдық. Әрбір ұяшықтан берілген тапсырма сұрақтарымыз бар, әуендеріміз болады. Міндетті түрде сіздерге бар жоғы қолдарыңызға ұялы телефондарыңызды алып, арнамызға қоңырау шалсаңыздар жеткілікті. Ойынымыздың шарттарын әрі қарай міндетті түрде біз сіздерге тағы да толықтырып, естеріңізге салатын боламыз. Тізгіндемен бағана тобылбай, бізбен бірге болыңыздар. Тікелей желі аясынамыз, әуен тап байқауын ашық деп жариялаймыз. Қатысуға, атсалысуға мүмкіндіктеріңіз бар. Ендеше қоңырауларыңызды да қабылдауға біз әзірміз. Әдеттегідей бағдарламамыздың шымылдығын әсем әнімен ашайық. Одан кейін міндетті түрде жүздесетін боламыз. Неужели вы действительно хотите попасть в мир, где одни женщины? No.
тікелей желі аясына таланттайын бағдарамасы өз жұмысын сабақтайды. Алғаш болып хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қабылдай, қайырлығыңыз, тікелей желдес. Алло, ассалам алейкум. Уағалейкум ассалам, таныс болайық. Есім Мұраз Ғали болады. Қай жақтан хабарласыңыз? Қостанай қаласынанмын. Көңіліңіз қалай? Көңіл-күй тамаша, керемет, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, рахмет, дайынбыз ба? Әрине. Ендеше бірден 15-ке дейінгі ұяшықтың кез келгенін таңдасаңыз болады, алғашқы болып хабарластыңыз. Алғашқы болып хабарласыңыз, соңғы ұяшық 15-ші ұяшық таңдай. 15 тапсырмасын білейік. Он бесінші яшық бұл ән деп аталады. Оразғали Мырза, дәл қазір әнге кезек береміз. Бірге тыңдаймыз. Тыңдап болғаннан кейін сіздің жауабыңызды қабылдайтын боламыз. Әннің атауын не болмаса орындаушыны айту керексіз. Бірге тыңдайық. Сонымен? Бұл әуен бәріне таныс деп ойлаймын. Мадина Садуақасованың махаббат жалына деген өлеңі қателеспесем. Нақтары соңғы жауыңыз ба? Тартып өкел. Жақсы. Нұсқаңызды қабыл алдық. Махаббат жалына Мадина Садуақасова жөнінде берген жауабыңыз әрине дұрыс. 25 мамырда өте жиі қойылатын және айтылатын әуендердің бірі болатын. Экранға назар аударайық. Әрине берген жауабыңыз дұрыс болды. Мадина Садуақасова махаббат жалына кезінде әрбір концерттерде дәл осы туынды жиі шырқалатын. Берген нұсқа дұрыс болды. Алғаш кезең бағында екінші кезеңге өтеміз. Ұяшық таңдаңыз. Келесі ұяшық таңдаймын ғой. Әрине. Үшінші ұяшық. Үшінші тапсырмасын білейік. Үшінші яшық до ре ми деп аталады. Дәл қазір әнге кезек береміз. Әдеттегідей бірге тыңдап, одан кейін сіздің нұсқаңызды қабылдаймыз. Бұл қандай туынды болды екен? Құлақ түрейік. Сонымен? Бұл қандай ән болуы мүмкін? Подсказка бере аласыз ба? Танымал әншілердің бірі кезінде композитор болып бастап, одан кейін жазып жүрген әндерін өзі де шырқай бастады. Алматыда өзің шығармашылық кешінде беріп үлгерді. Көптеген жұлдыз әншілермен дуэтте де ән жазған бірінші орында сазгер, одан кейін барып ана әншімін деп өзі айтқан болатын. Тыңдап көруге мүмкіндік бар егер қаласаңыз. Иә, тағы бір тыңдап көрейік. Мүмкіндік береміз. Сонымен? Басындағы
дыбысқа қалып тұрсек, мен ойымша Ғазихан Шекербековке ұқсайды. Мхм. Қандай ән екенін есіме түспей жатқан. Мхм. Орындаушысы Ғазихан Шекербеков. Солай деп ойлаймын, иә. Ақтары соңғы жауабыңыз ба? Сен ба деген, сен деген ба, сондай бір өлең. Мхм. Ақтары соңғы жауап орындаушысы Ғазихан Шекербеков. 100% сенің жауап, иә? Аха. Мхм. Жақсы, басқа нұсқа жоқ, осы қабыл дейміз, солай ғой? Иә, осы нұсқа ғана сондықтан да. Жақсы, нұсқаңызды қабыл алдық, Ғазихан Шекербеков. Туындың аты «Сен жетіспей тұрасың» және берген жауабыңыз әрине дұрыс. Экранға назар аударайық. Ақылдың ау өзіңе, жетеді сенің ақылың. Жеткізуге сезімді, менің де жетер бақтылым. Құрметтің ау өзіңе, жетемді көрмей еш құрмет. Мынау біргем дүниеде жетісіп жүрген ешкім жоқ, ешкім жоқ. Демагогы, вот этот баграм жез. Әрине, сен жетіспей тұрасың, Ғазихан Шекербеков берген нұсқа дұрыс болды. Екінші кезеңді артқа тастады, енді шақтық мәре үшінші кезең қандай ұяшық таңдаймыз? Тоғызыншы ұяшық таңдаймыз. Тоғыз тапсырмасын білейік. Есте қалар ескі әндер деп аталады. Тоғызыншы ұяшық ойынымыздың шартына сәйкес үшінші кезеңде мен сізге ешқалай көмектесе алмаймын. Өзіңіз жауап беру керексіз. Ішкі түйсігіңізге, ойыңызға сүйене отырып туынды таныс болады деген ойдамыз. Сәттілік серік болсын, әнге кезек берейік. Сонымен? Өтте танымал туындылардың бірі. Мелодиясы жігіттер тобының әніне ұқсайды. Мхм. Қателеспесем, жігіттер тобының «Досым» деген әні. Мхм. Нақтары соңғы жауап па? Жауабыңызды нақтылау үшін? Жігіттер тобы «Досым» қателеспесем. Жауабыңызды нақтылау үшін тағы да тыңдап көруге болады, егер қаласаңыз. Егер де жауап нақты болса, тыңдап көреміз бе? Мүмкіндік болса, әрине. Көрелік ендеше. Сонымен жауабыңыз? Жауабым жаңа соңында да минусовкасын естіліп қалып, нақтылап өтейін жігіттер тобы «Жан досым» деген. Жігіттер квартеті «Жан досым» әні, солай ғой? Солай. Жақсы, нұсқаңызды қабыл алды және де берген жауабыңыз әрине дұрыс. Жеңіс құтты болсын, экранға назар аударайық. Сырымызда, жырымызда бітпесін деп ән шырқаған әрине жігіттер квартеті «Жан досым» деп аталатын туындысы болатын. Кез келген адамға өзінің бала күніндегі мектеп қабырғасындағы жоғары оқу орындағы достарын еске түсіретін тамаша туынды. Оразғали мырза, үш кезеңде сүрінбеттің жеңіс құтты болсын. Әл-Фараби даңғылы 26 мекенжайы бойынша сізді күтеміз. Келіп өз сыйлығыңызды алып кетсеңіз болады. Тағы да шын жүректен жеңімпазды құттықтай отырып, біз бағдарламамызды әрі қарай сабақтаймыз. Хабарласқан кезекті көрермен бар. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз.
Алло, ассаламуалейкум, Бадат аға. Уағалейкум, ассалям, Мирас мырза, көңіл күй қалай? Көңіл күйім жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, рахмет. Дайымыз ба? Дайымыз, ауа райы қалай? Тамаша ауа райы. Әдемі, самал, салқын, жел есіп тұр, өзіңізде қалай? Өзімізде де жақсы, бірақ кеше кішкене күнгір күреп, жаңбыр жауған болмаса. Ең бастысы көңіл күйге әсер еткен жоқ па? Көңіл күйге әсер еткен жоқ, мына сіздердің бағдарламаларыңыз, сіздердің арналарыңыз жылытып жатыр былай айтқан кезде. Енді менің таңдайтын ұяшығым, енді әндердің біразы өтіп кетті. Ән бар ма екен? Бар, бар, бар. Сонымен? Бесінші ұяшықтан дек. Бес тапсырмасын білейік. Әндерді іздеп жүріп, танымал тұлғаға тап болдық. Экранға назар аударыңыз. Кім екенін табу керексіз. Суретке қарай отырып, дәл осы танымал тұлға өткен бағдарламаларда да болған болатын. Біз дұрыс жауапты ести алмадық ол кезде. Бұл неміс жазушысы, дана ойшыл, табиғаттанушы, жаратылыстанушы, өзінің бір әлемдік әдебиетте ойтыр орын алатын азамат. Қазақ елінде Абай болса, Ресейде Пушкин, ал Германияда Г-дан басталады тегі. Гонет емес па? Гонет па? Өте қысқа ғана бір, төрт әріптен тұрады. Фамилиясы тегі, яғни. Ойласып көріңіз. Гетте ма? Сонымен төрт әріп Гетте. Г-дан басталады. Берген жауабыңыз? Гете. Гете. Әрине, дұрыс жауап. Құттықтаймыз алғашқы кезең сіз үшін бағында. Ұлы неміс ақыны, дана ойшыл, табиғаттанушы Йоган Вольфганг Гете болады. Дәл солай. Берген жауабыңыз дұрыс болды. Алғашқы кезең қиын бола ма деймін. Бірақ дегенмен де өте жақсы өте білдіңіз. Мүмкіндікті жақсы пайдаландыңыз. Екінші кезеңге аяқ басамыз. Яшықтан дайық. Қай яшықтардың ішінде ән бар екен дедің бе? Келесі ұяшық. Жарайды, ретті мен таңдайын енді, алты. Алты тапсырмасын білейік. Ретро әндер деп аталады, алтыншы ұяшық. Дәл осы ұяшықта қазақ-орыс я болмаса өзге шет тілінің туындысы болуы мүмкін. Сол себептен Мирас мырза мұқият болыңыз. Әнді бірге тыңдайық, одан кейін жауабыңызды қабылдайтын боламыз. Сонымен? Өте танымал әнінге құлайтын ол. Көп тыңдағанмында есіме түсіп жатыр. Мен ойымша топ айтады, иә? Дәл солай. Топ айтады. Әннің ноталарынан бір белгі беріп тұр деген мен қандай әнге бір әнге ұқсатып тұрмын. Най-най-най-най деп. Ойласып көріңіз. Орыс тілі деген? Иә, біліп тұрмын, біліп тұрмын. Орыс тілі деген. Қателеспесем, 2000-ші жылдардағы ән, иә? Енді бір 90-шы жылдардың кезінде шыққан тұғын негізі. Енді танымал болуына байланысты кім қашан тыңдады, сол уақытта, сол кезеңде танымал болады ғой. Аха. Астудио тобы емес пе екен? Астудио. Дегенмен де сенімді емеспін да, кішкене көмек бере алмайтын шығар, басқа салайын. Енді танымал топтардың бірі өз уақытында вокалды инструменталды ансамбль болды деп айтуға толық негіз бар. Құрылды, дәл осы туынды арқылы өте танымал болды. Дәл осы туынды, былайша айтқан кезде, осы топты таныстыратын бір ән болып есептелді, яғни визитный карточкасы болды. Әлі күнге дейін осы туынды көптеген жерлерде, көптеген концерттерде шырқалып тұрады. Тағы бір тыңдайық. Көрелік, иә, мүмкіндік береміз. Thank you.
сонымен? Топтың бірінші әріпін білігі ола ма? Әрине, на әріпінен басталады. На әріп. Жоқ, өкінішке орай. Бүгін енді болмады. Жауап жоқ па? Жауап жоқ, өкініш. Арнамызға хабарласыңыз, рахмет. Өкінішке орай, Мирас Мырза, бүгін жеңіске қол жеткізе алмадыңыз, бірақ дегенменде бейсенбігін тікелей желі аясында міндетті түрде сіздің қоңырауыңыз күтетін боламыз. Әрқашында біздің арнамен бірге болатыныңызға әрбір бағдарманы өткізбей қарап ат салысып отырғандығы үшін де ерекше алғыс білдіреміз. Қадірлі телекөрермендер, біз 6-шы ұяшыққа сұрақ белгісін қоямыз. Егер де жоғарыда тыңдаған ретро туынды сіздерге таныс болса, арнамызға хабарласып өз жауап нұсқаларыңызды беруге мүмкіндіктеріңіз бар. Ардақтаған естеріңізге сала кетейік, бүгін 1-ші маусым талантайм бағдарламасы тікелей желіде, сонымен қатар бүгін тамаша мейрам, балаларды қорғау күні болып есептеледі. Сол себептен де әрбір шаңырақтағы әрбір сәбидің дені сау болсын дейміз, сәбилеріміздің саны арта берсін, саналы ұрпақ көбейе берсін. Біздің көрермендерімізді, кішкентай бүлдіршіндерімізді шын жүректен осы бір атаулы мерекемен құттықтаймыз. Және де барша ата-аналарды осындай мерекеде өз балаларыңызды, өздеріңіздің кішкентай сәбилеріңізді қуантып жүріңіздер. Ал сәбилеріңіз болашақта сіздердің үміттеріңізді ақтайды деген пікірдеміз. Дәл осындай мерекемен құттықтауға да мүмкіндіктеріңіз бар. Арнамызға хабарласуға шақырамыз. 54-39-04, қаламыздың коды 8-714-2. Тілектеріңізді төкпелетіп, талантайм бағдарламасына ат салысуға мүмкіндік бар. Алғашқы жеңімпазды анықтап үлгердік. Ендігі кезек сіздерде, міндетті түрде қоңырау шаласыздар деген ойдамыз. Ал егер де дәл осындай бір мерекемен құттықтап, бір қызықты естеліктермен бөлісемін десеңіздер де хабарласуға мүмкіндік бар. Шын жүректен тағы да барша балаларды, барша біздің еліміздің сәбилерін әрқашанда аспан ашық болуына, әрбір баланың анасы мен әкесі шаңырағы отбасы болуына өзіміздің бір тілектестігімізді білдіреміз. Мейрам тағы да құтты болсын. Дәл осы тұста тамаша әсем әнді барша біздің көрермендерімізге тарту етеміз. Жүзім сенің, әке
Қолым жоғар көлер, жоғар. Абайым, қойсын. Ха, мәнеге сендес қыз бала. Ой, айналай, сенің әкең ұшқыш. Атаңда ұшқыш болған. Сен де ұшқыш болған. Әне, әпкен келетір, жүгір. Жүгір, жүгір, жүгір. Қызым, қараш саған қандай ұшақ алды. Осындай тамаша семьяның ырғағымен мерекемен шын жүректен құттықтай отырып, жаздың алғашқы күнінде сіздердің жылы жүздеріңізді, тамаша дауыстарыңызды естуге әзірміз. Хабарласқан тағы да көрерменіміз бар. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Асқар мырза, көңіл қалай? Жақсы. Дайынбыз ба? Дайынмын. Ал көрейік. Яшты таңдаңыз. 12 болсын. 12 тапсырмасын білейік. Он екінші яшық әнін құдірет деп аталады. Дәл қазір әнге кезек береміз. Бірге тыңдап көрек, одан кейін сіздің жауабыңызды қабылдайтын боламыз. Сонымен, Асқар мырза, бұл қандай ән болу мүмкін, не болмаса кім орындайды? Бұл қазақша, орысша ма ән. Қазақ тіліндегі ән? Тағы да бір айттым дағы болу ма? Әрине, мүмкіндік береміз, тыңдап көрейік. Сонымен? Бұл топ айтады ма, жалғыз әнші? Жоқ, жалғыз әнші. Орындайды, жеке орындаушы. Ер адам ба? Ер адам. Бірінші әріпін белеге бола ма? Есімінің ба? Е. Н әріпі. Так. Н әріпі. Кім болу мүмкін, ойлас көріңіз? Өнге е құнысқа болып тұр. Нұрлан Әлімжан, немесе Нұрбұлат Абдулин. Енді қайсын таңдаймыз? Екі нұсқан біреуін ғана қабылдай алам. Осының ішінде дұржа бар ма? Негізі бар. Мүмкін. Нұрбұлат Абдулинді таңдап көрейін. Нұрлан Әлімжан таңдамаймыз, е? Е. Нұрбұлат Абдулин? Е. Нақтары соңғы жауап па? Анасы айып соңғы жауап. Жақсы, нұсқаңызды қабыл алдық. Әуенің аты, ауылдың адамдары ай, орындайтын әрине. Нұрбұлат Абдулин, экранға назар аударайық. Аулағам көрпе ғымға, асығам соған қарай. Анашым пенде ғылға, жүрмеген алаңдамай. Ауылдың адамдары жалғыз түрім барам деп хабарламай, баратын жалғыз түрім. Әрине, ауылдың адамдарай орындаған Нұрбұлат Абдулин болатын берген жауап дұрыс болды. Асқар мырза, құттықтаймыз. Бірінші кезеңнен өттіңіз, екінші кезеңге көшейік. Яшық таңдаңыз. Бірінші яшық. Бірінші яшықтың тапсырмасын білейік. Әрине,
Ән ғұмыр деп аталады. Бірінші яшық тәлі қазір әнге кезек береміз. Бірге тыңдаймыз. Одан кейін сіздің жауабыңызды қабылдаймыз. Сәттілік тілейміз. Сонымен? Тағы да бір рет тыңдауға бола ма? Әрине мүмкіндік береміз, тыңдап көрейік. Асқар Мырза, бұл қандай ән, қандай орындаушы болу мүмкін? Бұл ер адам орындай ма, әйел адам? Әйел адам орындай да. Бірінші әріпі беруге болу ма? Әрине, А әріпі. Не болмаса, қазақ тіліне аударған кезде Ә әріпі. А әріпі е? Жақсы, солай болсын. А әріпінен басталсын есімі. Так. Ну, менде бір нұсқа болып тұр. Айнур Тұрсынбаева деп. Тағдаған нұсқа бар. Дәл осы әнші Қанат Үмбетовпен бірге дуэтте өте жиі айтады. Қанат Үмбетовпен? Иә. Дуэтте кім айтады? Айнур Тұрсынбаева. Сонымен сіздің жауабыңыз? Айгерім Қалаубаева емес пе? Мүмкін. Айнұр Тұрсынбаев енді айтыскер ақын, ол кісінің әнін айтқанын естімеппін. Айгерім Қалаубаева таңдай. Айгерім Қалаубаева. Е. Нақтары соңғы жауап па? Жақсы, нұсқаңызды қабыл алды, және берген жауабыңыз әрине дұрыс емес. Өкінішке орай, арнамызға қоңырау шалғаныңызға рахмет. Асқар Мырза, бірақ қош айтысуға тура келеді. Себебі бұл Айгерім Қалаубаева емес, бірінші яшыққа сұрақ белгісін қойды. Қадірлі телекөрермен, өте танымал әнші, танымал әуен, біліп жатсаңыздар, арнамызға хабарласып жауап нұсқаларыңызды беруге мүмкіндіктеріңіз бар. Жаздың алғашқы күні баршамызға тағы да құтты болсын. Алда 3 ай жаз мезгілі күтіп тұр. Әрине, маусым айы өте ыстық болды, бірақ дегенмен де жаз енді ғана басталғалы тұр. Сол себептен де өзенге, көлге, бір демалыс орындарына барған кезде міндетті түрде сақтық шараларын сақтап жүріңіздер деп тағы да ескертеміз. Хабарласқан кезекті көрермен бар. Қайырлы күн. Ассалаумағалейкум. Таныс болайық, есіміңіз? Азамат. Қай жақтан хабарласамыз? Етіқара. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Яшы таңдаңыз ендеше. Бірінші. Әнді тыңдаймыз ба, әлде бірден жауап қайырамыз ба? Әнді тыңдаймыз. Мүмкіндік береміз, тыңдап көрейік, одан кейін нұсқаңызды қабылдайтын боламыз. Әли Әбекен. Әннің атауын білеміз бе? Білмеймін. Орындаушысы Әли Әбекен, е? Иә. Әрине, ойынымыздың шартына сәйкес әншінің атауын, ебіліңіз орындаушы әлсен жеткілікті. Әрине, Әли Әбекен әннің атауы жалғандағы жангүлім деп аталырды. Экранға назар аударайық.
Әрине, Әли Әбікен, жақындағы жаңгүлім, берген жауабыңыз дұрыс болды. Алғаш кезең бағында, әрі қарай жалғастырамыз. Екінші кезең, не ашықтан даңыз? Бесінші. Бесті сізге дейін таңдап қойды, басқасын көріңіз. Қандай бол? Ашықтарын айтайын, таңдалғандарын 1, 3, 5, 9, 12, 15-тер ашылды, қалған кезгенін таңдасаңыз болады. 4. 4 тапсырмасын білейік. Төртінші ашық кинофильм саундтрегі деп аталады. Азамат Мұрза дәл қазір сізге түсіндіруге тейін бұл ашықты. Әнді тыңдаймыз. Тыңдаған туынды қай кинофильмге жазылған саундтрег екенін табу керексіз. Демек, әнді тыңдай отырып киноны тапсаңыз болғаны. Өте оңай, бірге тыңдап көрек. Еркіңе бағынбайды кек Асау бұл өмір Бұл өмірде сандар аулы жол бар Болса дағы жансан аулы қолдар Алла сармас менің асыл арманыма Жеткізеді ағар айлы таңдар Бұл өмірде Сонымен Білмеймін бұның кино. Қазақстандық кино туында? Жауап бар ма? Жауап. Батыс бар ма? Енді қазақстандық кино туында бұл сериал болып түсірілді ең басында. Одан кейін барып үлкен бір кино туындыға айналды. Нұртас Адамбай түсірген болатын. Побег из аула. Әрі қарай? Сериалдың аты «Побег из аула», дәл солай. А бірақ киноның аты енді басқаша. Орысша ма атауы? Орысша, қазақша. Келинка Сабин. Сонымен? Келинка Сабинка? Иә, сол. Нақтары соңғы жауабыңыз ба? Иә. Жақсы. Нұсқаңызды қабыл алдық. Келинка Сабинка берген нұсқа әрине дұрыс емес. Арнамызға хабарласқаныңызға рахмет, бірақ өкінішке орай дәл бұл кино туынды емес. «Побег из аула» дейтін сериал болды. Дәл осы сериалдың тікелей жалғасында түсірілген бір толық метражды кинофильм болады. Егер де қазір телекөрермен жауап нұсқа пайда болып жатса, қоңырау шалуға мүмкіндік бар. 54-39-04, қаламыз коды 87-14-2. Әзірге бір ғана жеңімпаз анықтап үлгердік. 2-1 ашық сұрақ белгісіне 4-ші ашықта кинофильм саундтрегі, 6-ші яшықта ретро туынды. Егер де басқа яшықтар таңдаймын десеңіздер де мархабат қоңырау шалып қатысуға мүмкіндік бар. Бізде уақытта жеткілікті сыйлықтарды табыс етуге әзірміз. Ендеше кезекті әуезденге берейік, одан кейін міндетті түрде жүздесеміз.
Қостанай арнасы Талант Тайм бағдарламасы тікелей желіде арнамызға хабарласып, бағдарламамызға қатысу мүмкіндіктеріңіз бар. 54-39-04, қаламыздың коды 8-714-2. Дәл осы байланыс телефондары сізге бір сағат көлемінде ашық, хабарласып, қатысуға, жеңімпаз атануға, белгілі бір қадамдар жасауға, яшықтарды ашып, ішіндегі әуендерімізге жауап беруге мүмкіндіктеріңіз бар. Сол себептен де хабарласа аласыздар. Қадірлі телекөрермен, естеріңізге сала кетейік, аптаның 4 күнде Талант Тайм бағдарламасы сіздер үшін тікелей желі аясында дүйсенбі мен бейсенбі күндері аралығында, сейсенбі және бейсенбі күндері біз ана тілімізде, қазақ тілінде сіздерге жол тартсақ, дүйсенбі және сәрсенбі күндері орыс тілінде әріптесім сіздермен бірге жүздеседі. Сол себептен де әрбір күн сайын Талант Тайм бағдарламасына хабарласып, қатысуға, жеңіске жетуге мүмкіндіктеріңіз бар. Музыка ұлтқа бөлінбейді. Сол себептен де міндетті түрде өз бақтарыңызды сынап көре аласыздар. Сонымен қатар қостанай тв.кз ресми сайт, егер де Google экран арқылы көре алмасаңыздар, мүмкіндік болмай жатса, міндетті түрде біздің ресми сайтқа кіріп, онлайн режимде тамашалауға мүмкіндік бар. Сонымен қатар қайталау нұсқасында көре аласыздар. Және де мұрағат бөлімінен өздеріңіздің ескі де сүйікті бағдарламаларыңызды іздеп тауып тамашалауға болады. Сонымен қатар Facebook, ВКонтакте, Twitter, Instagram дәл осы әлеуметтік желілері ашық. Өздеріңіздің сауал сұрақтарыңызды, ұсыныстарыңызды жолдай аласыздар. Біз міндетті түрде барлықтарыңызға бірдей жауап қайыруға тырысатын боламыз. Жалпы тұрғыда, жан-жақты салада, жан-жақты кез келген әлеуметтік желі арқылы біз сіздермен бірге 24 сағат көлемінде байланыста болуға дайынбыз. Сол себептен де бізбен бірге болуларыңызды шақырамыз, ардақты ағайын. Сенбі күні Талант Тайм бағдарламасының арнайы шығарылымында сіздерге жол тартады. Көріңіздер, тамашалаңыздар, Талант Тайм бағдарламасының белгілі бір қонақтарды көріп қалуларыңыз әбден ықтимал. Сол себептен де міндетті түрде дүйсенбі мен аптаның 6-7 күнде біз сіздермен бірге болуға, сіздерге қызмет етуге белгілі бір бағдарламаларды ұсынуға әзірміз. Жалпы қостанай арнасынан өтіп жатқан, болып жатқан барлық тың дүниелерді көріп тамашалай аласыздар. Бізбен бірге болуға шақырамыз, ардақты ағайын. Жаздың алғашқы күні тамаша мерекемен бастауын алды. Алдағы 3 ай көлемінде жақсы пайдалы өздеріңіздің жаз мезгілдерін өткізе аласыздар деген ойдамыз. Ең бастысы денсаулықтарыңызды қарайласып жүргендеріңіз жөн. Себебі қазір уақытта демалыс орындары жиі өте көп болып ашылуы мүмкін. Сол себептен де дәл осы табиғат аясында демалыс барысында сақтық шараларын сақтап жүріңіздер, орманды аялаңыздар, табиғатты таза ұстауды ұмытпаңыздар. Ең бастысы өздеріңіздің денсаулықтарыңызды да бірінші орынға қойғандарыңыз абзал. Сонымен қатар жанымызда жүрген жандарға әрқашанда тек қана жылулық сезімін жолдап жүрсеңіздер, барлығы да жақсы болатыны сөзсіз. Дәл қазір кезекті құлақтан кіріп бойдалатын әсеменге береміз, одан кейін жүздесеміз. Қостанай арнасы қосулы болсын.
Осындай тамаша әнің қарағымен бізде бағдарламамыздың нүктесін қоюға әзірміз. 90-ау сөздің тобықтай түйіні бар. Бүгін бағдарлама аясында бір ғана жеңімпаз анықтап үлгердік, бірақ дегенмен де хабарласып бағдарламасына атсалысқан көрермендерімізге ерекше алғысымызды айтамыз. Бірінші маусым үлкен мереке, балаларымыздың, сәбиіміздің мерекелері. Сол себептен де баршаларыңызды тағы да шын жүректен құттықтай отырып, шағын ғана бір өлең жолдарын, я болмаса бір өсиет, өнеге айтуға рұқсат етерсіздер. Жақсы бір айтылған тамаша жолдары бар. Жолақтар әннен де кез келген кітаптан да алып қарап оқуға болатын дүние. Балаларыңызды айғайлап ұрысудың қажеті жоқ. Өз өздеріңізді тәрбиелеңіздер. Сол кезде балаларыңызда сіздей болмақ. Яғни бала айтқаның емес, көргеніңді істе дейтін қағиданы ұстанғандарыңыз абзал. Сол себептен де біз жақсы болсақ, сәбилеріміз де артымызда еріп келе жатқан өскелең ұрпақта жақсы болмақ. Осыны ұмытпағайсыздар. Талант Тайм бағдарламасы өз мәресіне жетті. Тізгінде болған мен Бағдат Табылбай. Әр бидің төрінде қосына арнасы қосылып болсын. Мереке баршамызға құтты болғай. Аман сау болыңыздар. Спасибо.